Сауда отырғаннан кейін жоғарақтан газ жүреді деп ойлағанымыз жоқ шынымен. Ол ауданның әкімі сөйтіп алып, басшылары сөйтіп алып келгеннен кейін біз сендік. Бұл көгілдір отын кіргізуді бір жарым жылдан бері арман еткен ауылдық тұрғындар. Бұхараның айтуынша бұған дейін үлкен Сұлутөр ауылының халқымен аудан басшысы арнайы жиын өткізіпті. Онда атқамінер газ жүргізетін компаниясын асыра мақтап таныстырған. Әкімнің сөзі әсер етсе керек, мердігерге 70 түтін тірнектеп жүріп төлем жасайды. Қордай газ инвест мекемесінің өзінің бухгалтериясы бар. Сол бухгалтерияға барып, договорға, жаңа келісімшартқа отырып, сөйлеуге төліп, бәрінің елдің қолында. Қазір төлеген ақшасын чектері, квитанциясы бар. Қолдарына құжат қағазын көтерген ағайынның арманы ақшаны кері қайтару. Мұндағы мердігерге мұңын шаққан 42 отбасы 250 мың теңгеден жинап берсе, 28 түтін тек осы соманың 10% санап берген. Ақшаны беруге асыққандардың тең жартысы банктен берешек алған. Өйткені қожайыны уақытылы ақша бергендерге жеңілдік бар деп уәде беріпті. Осы газ орнайды дегеннен кейін балаларға бөліне кредит алып, кәрі басымызбен 74-75-ге келсек те кредит алып төледік. Бақандай мен бұған 400 мың төледім. Газы да жоқ, түгі де жоқ. Ауыл ақсақалдары барып, жаңа Гумаровтың алдынан өткен екен. Не қыласың енді, газ жүре ма, ақшамызды қайтарасың ба? Иә, жаңа ақшамызды қайтарасыңдар ма, не қыласыңдар деп барса, не қысаңыздар, оғылыңыздар. Сотқа барам десеңіздер, сотқа барыңыздар деп қайтарып шығарып салды. Жұрт жанайқайын жеткізбек болып, Қордай газ инвест серіктестігіне барды. Алайда басшысы басқа уәж айтып, керісінше халықтан қолдау сұрады. Оның сөзінше, тау етегіндегі ауылдарға көгілдір отын кіргізуге кез келген компания бара бермейді екен. Бұл істі қолға алу арқылы басымды бәйгеге байладым деген компания басшысы жұрттан жинаған ақшаны кері қайтарамын деп отыр. Тек оған сот шешімі керек дейді. Ауыл болып жинасын да айтсын, бізге газ керек емес. Мен айттым, ауылдың кісілеріне былай деп айттым. Сіз маған емес, сотқа барып, сот арқылы маған қағаз шешім шығару керек. Сол шықса, мен уже әкімге алып барып айтамын, мына ауыл газ тартқысы келмейді. Үлкен Сұлутөр және кіші Сұлутөр ауылдарынан бөлек тағы 10 ауыл осы компанияға ақша жинап берген. Аудандық әкімшіліктегі жауаптылар болса, бұл күрделі мәселе күрмеуін шешуге күш саламыз деп отыр. Кедергі жасағанына былтыр материалдар қымбаттады ғой. Материалдар қымбаттағанына байланысты сіз задержка болған оларға, өйткені біраз оборудование сыртын келіп болғандықтан емлеу. Рабочий проектін бүгін таңда мен көрдім, келісімді берген. Бұл жерде кінәлі деп айта алмаймын. Ақшасынан айырылған ауылдықтарға қаржысын қайтарып берудің орнына сотқа сілтеген серіктесті газбен қамту үшін 2 жыл уақыт сұрап отыр. Көтер алмайтын шоқпарды беліне байлаған басшысы берілген уақытта бітсе игі. Дина Али, Дәулетбай Сембай, 77 News.